Иә, ассалаумағалейкум, көрермендер, сіздермен болған мен, Хакер және менің қасымда Рома Кизет. Ассалаумағалейкум. Иә, достар, біз қазір тағы да жасырмен ізде ойнайтын боламыз. Блоктармен жасыру, достар. Бұл қызықты деп үміттеніп шығарып отырмын, достар. Компьютер тіркелеміз, подписаться басамыз, сосын лайк басамыз. Және Рома Кизеттің де арнасына тіркеліп ұмытпаймыз, Рома Кизеттің арнасына тіркелуді ұмытпаймыз. Үстінде А? Нурикті. Иә, Нуріктің де арнасын тіркеліп кетеміз, достар. Ол да жаймен жаймен көтеріп келе жатыр сіздердің арқаларыңызда. Енді Романдікін көтеріп жіберсек. Так, көп мұжымай, давай сразу бастайық. Мынау не деп жазылып тұр? Хакер Кизет, Рома, анау менің көпті ғой. Давай, біз енді ауылдық жерде іздейміз және жай Майнкрафтта іздейміз. Негізі Мастер. Давай. Қайсысын танисың? Жоқ, мама. Сары, жасыл. Айтшы. Сары ма? Біз бір бөле іздейміз, негізі екеуін, үшеуін де қосып іздеуге болады. Е? А, кетші. Мына жақта еді. Давай. Менікін қарамай. Е, сен артынан ересің, кетші. Просто менікін қарап қаласың да. Дай, мен кеттім. Құдықтың қасына. Мына жақта дым жоқ қой. Өлтіріп қайт. Қай жаққа түстің сен? Болдың ба не уже? Бар. Мен де екіншісіне кеттім. Саған көрініп тұр. Қазір көрінбей тұрамыз. Так, сен өзі екінші нені алып кеттің бе? Мына жерді көрейінші. Нормально жерде тұр деп ойлаймын. Мә, менікі сары екен ғой. Енді жердің астына тықпаймыз, тек ауылды жерден алыс кетпейміз. Енді қазып түсуге болмайды. Болмайды. Мен таба алмай жатырмын чё-то. Так, мына жерге емес. Ай, болмайды екен. Сен болдың ба негізі? Бала жоқ, достар. Роман тез жаман тез қимылдайды екен. Так, мына жерді бәлкім көреміз. Осы чёткий жер таптым. Енді қатты чёткий емес. Прям, бірақ жасырын іздеуге болады. Так. Достар, екеуін чётко жасырдым деп ойлаймын. Және мен суға жасырғым келеді. Рома Кизеттің дауысын естіп алдым. Естіп қалдым негізі. Е, қай жаққа тықтың? Айтайын, басын киркамен жарам, не дейсің ғой? Тапсам, екеуін таба алмайсың. Екеуін таба алмайсың дейді. Е, мұны айтып тұрған сөзің ғана. Екеуін таба алмайсың дейді. Мен профессионалмын ғой. Е, мынаның артына лақтырып жүрген жоқсың ба прямо? Апа, мына жаққа келді. Прям чисто мына жаққа емес. Жазымды көріп тұрсың ғой, да? Жоқ. Так, дайынсың ғой деп ойлаймын да? Не ұқтың, давай кетті. Және сені мына жақтан көріп қалдым. Мен мына жаққа негізі мен ғой жасырғым просто. Ана жаққа маған кет дедің бе? Менікі жасыл ғой, шөптерге жасыруым мүмкін, бірақ қою жасыл емес та. Жаман жері. Так. Қаяқ кетті анау? Үйлерді ізде-, бәлкім енді достар үйлерді іздеп көреміз. Так, мына жақты қараймыз. Бұл жерде емес. Так. Үшінші өлім шығарсаңыздар қараңыздар. О, анау төбеде шығып тұр ғой. Өзі сол жерге жасырған болып тұр ғой, а? Қайте. Так, мына жаққа кіреміз. Е, жедел. Ха, жеделдер айтпай тұр ғой. Соның қарағанда ақ деп беріп қойған ғой мынау. Опана, опана. Қайсысын таптың? Жақсы, екеуін таба алмайсың әйтеуір. Енді ол саған не болсын да. Мына жаққа біреу өзін жерге тығып кеткен, мен біліп ғой. Так. Суға тықтың ба? Құдықтың астына тықпай. Жақсы, сендім. Былай іздейміз. Сен қай жаққа тықтың, подсказка берші. Жаққан біреу. Тек мен де беремін. Қаясы? Көрсетпей ақ қой, тек қай жерде тұрған. Ана сарының атын қарашы, морковтың. Морковтың атын. Менікі ана үйлердің ішінде, короче. Қайын? Үй ғой, короче. Судың бәрі ішінде тұр. Ешак па, мынау сәл. Ема, мен білгенсің ғой да, ана жерімді қарамай екенімді. Жақсы, оны берек, ол сәл үйдің ішінде қиын болуы мүмкін. Сен таба алмайсың по-любому. Сен ана суды қара, судардың іштерінде қара. Ал мен сені іздей. Жас, сен бір жерден келаттың да, мен саған. Қарауым керек еді, қай жаққа кетіп батқаныңды ше, е-мое. Мына айтпақшы, үңгірлерге тығып тастағансың ба? Тықпаймын ба? Так. Мына құдыққа тастадың ғой сен де. Жаман қиын болып кетті, е-мое. Мен сені таба алмай жатырмын біреуіңді. Подсказка беру керек мынау, точно. Үйдің арасындар ма? Ана жаққа кетіп қалғансың ғой онда сен. Күліп жатыр, е. Ол жақ ұзақ сияқты болса, күліп жатыр. Дейді, ұсақты қарай. Қайдасың, қаққа тұққан адамсың ба? Айтып, подсказка көрсете сал. Онда сен маған бірінші көрсет. Негізі көрсетпеу керек қой, негізі подсказка беру болады, бірақ көрсетпеу керек қой. Не, іздеу керек. Қай? Іздеу керек, іздеу керек. Қай жақта тұр, достар? Қай жақта тұр мынау? Қай жақта тұр? Мынау. Е-мое, мынау күннің астына қойған досым ба, сап-сары болып. Күн қайда? Алдымызда жоқ, артымызда ма? Так, күнге қарап тұрмын. Күнде жоқ сияқты, бірақ күнде. Не қатықсың ғой енді? Таптым, таптым. Сен ана жерге тығып қойған екенсің ғой, да? Аты не еді? Иә, жақтыға тығып қойғансың ғой, е-мое. Еще ана жерге тығып қойғансың ғой, да? Ойнап айтады, тапқан жоқпын ғой. Айтып қойдың енді. Рахмет, рахмет, өте көп көп рахмет. Шақта дедің бе? Жақты деп достар, айттым, жақтыға тығып қойған ғой. Осындай ой болады енді менде. Айтқанмен таба алмай жатырмын ғой. Әйтеуір шахтаның ішінде екенін білемін әйтеуір. Сөйтіп айтты өзі. Жоқ қой. Бәсе, түн батып кетті. Подсказка бере салайық құрсын. Мен де таба алмадым, сен де таба алмадың ғой. Екеуінің подсказкасын бере салшы. Давай, оны тек көрсете сал онда. Де, мен саған біреуін көрсетемін. Давай, жүр кеттік. Қайсың? Қайсың? Мына жақтан келатып саған қарай. Так. Жүр, қақты. Сен бірінші көрсет. Қиын ба? Жүр. Точно ма? Не қайда бір жаңа санайтын жер ма? Иә, санайтын жер мына жақ па? Мына сарғыштың астында ма? Түкірт. Ал. Бәсе, мен сені мына жақтан келатқанын көрдім ғой. Е? Келатырмын, иә. Міне, жүре бер. Мынаның ішінде ма? Ұзында ма? Е, келатыр ғой. Мындай шақты емес пе? Жүрсейші, не қылсын тауып жүрші. Шахталардың үстінде сияқты ғой. Ұмытып қалдың ба не? Мен қарайыншы. Жатып қалған сияқтысың. Иә, осы, осы. Иә, айти. Осы сияқты еді ғой, мен андай мындай кетіп жатқан сияқты едім ғой, мынандайды басып. Бұзып. Сен қаяққа тықтың е? Мына шахта емес па? Шахтаның О, таптым, ё-моё. Жүр, мен саған көрсетейін. Біреу судың астында десем, қарасайшы. Жаңа ол сен судың астына тыққан жерде ғой. Айта салмайсың ба бұл жақта? Жүр, кет. Мама? Че там? Сен артыңды қарасайшы, артыңды. Жүр, енді екіншісін көрсетейін. Так. Мына қойып білейін. Ұстап жүре бер. Қоям дейсің ғой, ә? Жүр, кеттік. Саған көрсете салайын мен саған. Мына үйде, міне, міне, мына үйде. Міне. Мына не? Қарадың ба? Иә, бәрін жерге қарап. Осы үйде. Ұзақ қарашы. Мына жақты қарайсың ба? Слишком мынандай істейсің ба, не? Жоқ. Достар, осымен видео аяқталды. Сіздерге ұнады деп үміттенемін. Достар, киіміме мән бермеңіздер. Күшті киім таңдап алдым өзімше. Так, достар, осымен аяқталды. Сіздерге ұнады деп ойлаймын. Үшінші бөлім қаласаңыздар, комментарияға жазуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар, аман сау көріскенше.